Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Summa amma ba'd. Assalamu aleykum құрметті қадірлі жамағат. Міне Аллах Тағаланың рахматыменен оразаны тұттық. Оразаның қадір қасиетін білдік. Енді құрметті жамағат, осы Рамазанның қадір қасиетін білгеннен кейін осының біз сауабынан біз айырылып қалмауымыз керек. Міне ғалымдарымыз айтады, күн раббаниян уәла такун рамаданиян дейді. Сен құдайшыл бол дейді, оразашыл болма дейді. Рамазан біткеннен кейін біз осы жақсы қасиеттерді өзіміздің жүрегімізге сіңіріп, мойнымызға сіңіріп, бұдан біз құрметті жамағат айырылып қалмауымыз керек. Міне шахр Рамадан. Шахр Рамадан бұл не еді? Шахр Рамадан бұл шахрул Құран. Бұл Құран айы еді. Құранды оқыдық Рамазан айында. Біз таравихтарда тұрып Құранды тыңдадық. Құран деген бұл Аллах Тағаланың рахматы. Аллаху Субхану ва Таала аспаннан жаңбыр жаудырып, өлі жерді тірілтсе, Аллаху Субхану ва Таала аспаннан жаңбыр жаудырып, сол жерден жақсы дәнді дақылдарды, тәтті жеміс жидектерді өсірсе, міне Рамазан айында біз Құран оқып, Құраннан біз жақсы қасиеттерді біз пайда қылдық. Міне сабырлықты, сабырсыздықтан сабырлыққа, шүкірсіздіктен шүкірлікке, күмәннан бұл сенімге, рияшылдықтан біз ықыласқа, мейірімділікке, қанағатқа, жақсы нәрселерді шамамыз келгенше біз бұларды біз хасыл қылдық, пайда қылдық. Осы нәрсені біз Рамазаннан кейін құрметті жамағат айырылып қалмауымыз керек. Раббімізге біздің Рамазанда міне жақын болдық. Құран-ы Кәрімде Рамазаннан кейін Аллаху Субхану ва Таала аятын не деді? وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. Ей Мұхаммад алейхиссалам, егер пенделерім сенен мен жайымда сұраса, мен оларға жақынмын дейді Раббымыз. Дұға қылушының дұғасын қабыл қыламын. Олар маған бойсынсын, сонда олар әлбетте тура жолды табады дейді. Аллаға жақын болғаннан кейін енді біз Алладан ұзақтап қалмайық. Бір жақсы адаммен таныссақ, одан ұзақ болмауға біз әрекет қыламыз. Ал бәріміздің жоқтан бар қылған, бүкіл әлемді жоқтан бар қылған, бәрімізге мейірімді, рахымдыл болған Аллах Тағалаға міне Рамазанда жақын болдық. Енді Аллах Тағаланың разы бола тұрған жұмыстарын істеуіміз керек. Сол Рамазанды жаратқан Аллах Тағала Шәуәлді жаратты. Басқа айларды да Раббымыз не қылды? Сол айларды жаратты. Рамазанның қадір қасиетін білдік. Мейірімді болған Раббымыз Рамазан айында оразаны парыз деді. Яғни ораза тұту парыз. Оған ешқандай пенденің Алланың бірлігін, хақтығын мойындаған, ақыретке үміті болған пенденің оған еркі жоқ. Ол пенде Рамазанда оразаны тұту керек. Енді Рамазаннан кейін де басқа ораза тұтуға бола ма деп халық сұрап жатады. Әлбетте Аллах Тағала не нәрсені берсе, оны есесімен бере тұрған Аллах Тағала. Рамазан айынан кейін Шәуәл айы жатыр. Пайғамбарым Мұхаммад алейхиссаламның хадисінде келеді. Кім 30 күн ораза тұтып, кейін Шәуәл айында, кім Рамазанда ораза тұтып, Шәуәл айында және де 6 күн ораза тұтса, ол анадан жаңадан туылғандай болады екен. 30 күн ораза 10 күннен сауап болды. Ол 30 күніңіз 300 күн болса, жаңағы Шәуәл айындағы болған 6 күніңіз 10 күннен сауап болып 60 күн 360 күн болады. 360 күн
Бұны 1 жылдық Аллаху Субхану ва Таала сіздермен бізге не қылады екен? Сауап береді екен. Рамазан айындағы көркем мінездер. Бір-бірімізге қатты сөйлемедік. Шамамыз келгенше көзіміз ораза болсын деп біз харамға қарамадық, Құранды оқыдық. Құранды енді Рамазанда 1 мәрте бітіріп, басқа айларда біз тоқтатып қоймауымыз керек. Құраны Кәримді көп оқуымыз керек. Рамазанда біз көп Құран тыңдадық. Енді басқа айларда да біз Құранды көп тыңдауымыз керек. Осы көркем мінезде Рамазан айында біз садақа қылдық, қайыр ихсан қылдық. Басқа айларда да біз не қайыр ихсанымызды біз не тоқтатпауымыз керек. Рамазаннан кейін де пайғамбарымыздың сүннатына қарасақ, көп ораза тұтты. Ашура күні бар. Ашура деген күн, бұл пайғамбарым Мұхаммад алейхиссалам айтады. Ашура күні не болды дегенде, Муса алейхиссаламды Аллах Тағала құтқарды. Сонда пайғамбарым Мұхаммад алейхиссалам яһудилерге не деді? Біз Мусаға сендерге қарағанда жақынырақпыз деп Ашура күнін ораза тұтты. Бірақ яһудилерге ұқсамас үшін пайғамбарымыз Ашураға 1 күн алды немесе кейінгі күнін қосты. Және де пайғамбарымыздың сүннатына қарасақ, пайғамбарымыз дүйсенбі күні және де пейшембі күні ораза тұтты. Дүйсенбі күні пайғамбарымыз дүниеге келді, Аллаға шүкірлік қылып. Пейшембі күні пенденің амалы жоғарыға көтеріледі, сонда ораза болуын қалады. Бізге де бұл сүннат. Дүйсенбі, пейшембі күні ораза тұттырсақ, бұл қандай жақсы. Және де пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям мынау шахыр айлары, мұсылман айы бойынша мына ақ күндері дейді, жаңағы пайғамбарымыз айдың ортасында не қылды? Ораза тұтты. 12, 13, 14 күндері. Бұл күні құрметті жамағат, мынау ай толады. Ай толған кезде білесіздер, теңіздегі, дариядағы сулар көтеріледі. Сол сияқты адамның да қаны көтеріледі. Көп қылмыстарды қараса осы күні болады екен. Әсіресе жастарымыз осындай жаңағы өзі қаны толып, қайраты басым болып тұрған кезде адам баласы көп күнәға барып қоюы мүмкін. Осы нәрсенің бәрін Раббымыз пайғамбарымыз Мұхаммад алейхиссаламға түсіндірді. Пайғамбарымыз осы күндері не қылды? Ораза тұтты. Адам ораза тұтқаннан кейін әлбетте шайтанға байланады. Шайтанның жолдары ол не қылады? Қысқарады. Адамның нәпсі әлсірейді. Ол өзін өзі тұта алады, оның ақылы басым болады, нәпсі оны не болады? Әлсіз болады. Жаңағыда айтқанымыздай, біз құдайшыл болуымыз керек, біз оразашыл болмауымыз керек. Бізді Раббымыз Рамазанда қандай күзетіп тұрса, Рамазаннан кейін де Раббымыз солай бізді күзетеді. Мына 2 періште Рамазанда қалай біздің сауабымызбен күнәмізді жазса, Рамазаннан кейін де біздің сауабымызбен күнәмізді жазып тұр. Құрметті жамағат, біз құдайшыл болуымыз керек. Рамазан өтті деп біз жаман қасиеттерге біз ұмтылмауымыз керек. Біз өзіміздегі болған жақсы қасиеттерді біз сақтап қалуымыз керек. Міне құрметті жамағат, Алланың рахматыменен ораза тұттық. Рамазанда 30 күн Аллах Тағаланың халал қылған нәрселерінен біз тыйылдық. Ол Алланың бұйрығы, біз пенде екенімізді мойындап, Алланың халал қылған нәрселерінен тыйылдық. Енді Алланың халал қылған нәрсесінен тыйылған адам, Алланың харам қылған нәрсесінен тыйылып оған өте жеңіл болады. Енді біз Рамазаннан кейін аузымыз ашық болады. Аллах Тағала ішіңдер, жеңдер, ысырап қылмаңдар деді. Рамазанда біз ораза болған кезімізде аштықтың қадірін білдік. Аштықтың қадірін білгеннен кейін мискиндерді біз ұмытпадық. Енді Рамазанда Алланың бұйрығымен біз аш болып жүрсек, енді біреулер тамағы болмағаннан аш болып жүрген адамдар бар. Оларға біз Рамазаннан кейін де қайыр ихсанымызды біз құрметті көрермен аямауымыз керек. Аллах Тағаланың халал қылған нәрселерінен біз тыйылғаннан кейін Алланың харам қылған нәрселерінен біз жиіркенуіміз керек. Рамазан айларында біз таравихта болдық. Құптанның 4 ракат парызы, 2 ракат сүннаты және де 3 ракат витрына қосып біз 30 ракаттай намаз оқыдық. 30 ракат намаз оқыған адамға енді оның иманы күшейіп, енді 5 уақыт намаз оқу оған жеңіл.
Енді құптан намазына барсақ, ондай таравих намазы жоқ. Тек қана міне 9 бас намазды оқып қайтамыз. Рамазан кезінде міне шайтан байланып, көп бауырларымыз осы Рамазан айында оразаны бастап, намазды бастап кетеді. Енді сол нәпсімізді берік, нәпсімізге берік болуымыз керек. Шайтанға біз жол бермеуіміз керек. Намаздарымызды үзбестен, намаздарымызды біз оқуымыз керек. Пайғамбарымыз Мұхаммад Мұстафа саллаллаху алейхи уассалам айтады: Рамазан, келесі Рамазан, екеуінің арасындағы болған күнәларды Аллах Тағала кешіреді, тек қана үлкен күнәларды істемесе. Рамазанның да Алланың рахматына кеңелдік, жүзіміз жарық болды. Енді келесі Рамазанға дейін, құрметті жамағат, жүзіміз не болу керек? Жарық болу керек. Рамазан айында міне Құран түсті. Біз Құранды оқыдық. Біз Құранды оқуымыз керек. Оның мағынасына түсініп, амал қылуымыз керек. Пайғамбарымыз Мұхаммад Мұстафа саллаллаху алейхи уассаламның мінезі жөнінде сұралғанда, пайғамбарымыздың мінезі жөнінде Айша анамыздан сахабалар сұрады: Я уммул муъминин, ей момындардың анасы, пайғамбарымыздың мінезі қандай болды дегенде, пайғамбарымыздың мінезі ол Құран болды деді. Құранда Аллах Тағала қандай жақсы момындардың сипаттарын айтса, жақсы нәрселерді айтса, ол нәрсенің бәрі пайғамбарымыздың бойында болды. Қандай нәрсені жамандаса, ол нәрседен пайғамбарымыз ұзақ болды. Біз енді осы Рамазандағы Құранды оқыдық. Рамазаннан кейін де Құранды оқып, мағынасына түсініп, қандай сипаттарды Аллах Тағала жақсы көреді, сол нәрселерді біз бойнымызға сіңіріп, иншалла, мынау мүмкіндік болса, дүйсенбі, пейшембі күні оразаларды тұтып, жақсы біз сауаппан келесі Рамазанға дейін біз жаңағы игілікпен жетуімізге әрекет қылуымыз керек. Аллаху субхану ва тағала бәріміздің оразамызды, айтымызды қабыл қылып, жақсы бір құдайшыл пенде болуымызды Аллах Тағала нәсіп етсін. Пайғамбарымыз Мұхаммад алейхиссалам хадиси шарифінде айтады: Фаттақуллаху хайсума кунтум, қай жерде болсаңдар да, қандай жағдайда болсаңдар да, Алладан қорқыңдар деген. Пайғамбарым Мұхаммад алейхиссалам бұл дүниеден өткен кезде Абу Бакр Сыддықтың айтқан сөзі бар: кім Мұхаммад үшін құлшылық қылып жүрсе, саллаллаху алейхи уассалам, ол Мұхаммад алейхиссалам қайтыс болды, Алланың рахматына кетті деді. Ал кім Алла үшін құлшылық қылса, Аллах Тағала мәңгі тірі, Алла өлмейді деді. Сол сияқты міне Рамазанда құлшылық қылып, Рамазаннан кейін тоқтатып қоймайық. Осы Рамазанды жаратқан Аллах Тағала бүкіл айларды жаратқан Рәбіміз Алланың рахматына, мағфиратына кеңелейік. Аллаху субхану ва тағала бәрімізді, елімізді, жұртымызға тыныштық пенен, береке, ынтымақ беріп, келесі Рамазандарға, келесі айттарға жете беруімізді Аллах Тағала нәсіп етсін. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.